Сәлем достар, бүгін бізде кезекті видео. Бүгін біз команда на команду болып ойнайтын боламыз. Мен Хамзикпен, ал Сабыр мен Досхан екеуі бір-бірімен жарысатын боламыз қос команда арасында. Так, жігіттер, бүгін бірінші лонгшоттан бастайтын боламыз. Әр ойыншыда екі удар болады. Одан кейін бірге бір шығамыз. Одан кейін удары с лета и пенальти. Кімде көп гол болады, сол команда жеңеді. И бағана келіскеніміздей, көп гол соққан команда сонша удар сала тебетін болады, короче. Все, удачи. Біз жеңіп тұр қой Хамзик екеуміз, иә, Хамзик? Обязательно ғой. Хамзиктің пушка ударларын көріндір қалдың ғой видео. Бірінші болып допқа жақындаймын, команданы тащить ету керек. Чуть-чуть қалды, чуть-чуть қалды. Сәл-ақ қалды, сәл-ақ қалды. Екінші удар. Красава! Мына слишком пырға сеніп алыппын бар ғой. Неше соғам әлі. Мұстафаның қателіктерін орын толтыратын кез, біз бір команда болғандықтан кейін бір сила. Да что ты, черт побери, такое несешь? Тура сол ғой, бірақ кіреді, обязательно. Ну ничего страшного. Ау, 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 ау. Келесі кезек бізде көп сөйлемей ақ қояйық. Көрейік не болатын, қызық болып тұр. Баса сал. Голдарың қайда? Голдарың қайда, өзің соғып жүрген? Биыл қаттым жоқ. Биыл ештеңе жоқ. Қай жаққа дейін? Сен сол жаққа. Как будто вратарь көрмей тұрғысы. Прямо в руки. Ничего, қазір салат сал. Бля. Лонгшотта пока 0-0. Ендігі кезек бірге бір шығатын боламыз. Әрбір ойыншыда бір-бір мүмкіндіктен бар. Ендеше бастайық. Сосак. Хамзик, что за херня, бля, брат? Nope. Все, все, все. Бля, дірілдеп кеткен. Бля, брат, нихуя. Нихуя, что, брат? Соқпаған ударларына мәз қалмалы. Сала алып жатырмын уже, еба. Короче, есеп 1-0. Ендігі кезек удары с лета. Асық кеттім, слишком асық кеттім. Ай! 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 Енді кезек навестен гол соғуымыз керек. Тоқташ, қаяқтан түсіру керек? Больной, которого вы видите, наблюдается психиатрами. Бар, Мұстафа, көтер. 2-0. Мынандай каналда болмаған өмірде. Мынандай голосом лайк, комментарий, подписка ағайындар. Техника ғой, Месси ғой, Месси. Ай-ай-ай. Жарайды, жақсы болып тұр. Есеп 3-1. Иә. Енді пенальти ғой. Пенальти ғана алды ма не? Иә. Осы жерде выебоны қосу керек қой. Короче, выебоны к добру не приведут. 5-1. 2 гол бар, енді 2 мүмкіндігім бар соғатын. Сол екеуін соқсам болды, жігіттер жеңе алмайды. Ай, саламайды ол. A few moments later. Day 2. 1,000 years later. 5-1 ағайындар, счет 5-1. Бізде енді бізге енді 4 тулардың 4-еуін де салу керек ағайындар. Победа ғой, брат. Победа ғой мынау. Победа. Давай. Қашып кеткен ғой міне. Мына жігітпен соғысқа баруға болмайды екен. Жан тәтті просто. Давай, нормально. Арқасы тиді. Бір тәтті көтендерге бір жақсы бір соққы жатыр. Стальные парни. Давай. Давай. Ойбай, ойбай. Достар, видеоны тамашалағандарыңа рахмет. Лайк, комментарий, подписка. Біздің жігіттер көріңдер, Хамзик екеуміз жеңдік. Ендеше келесі кездескенше.